Өңірге жұмыс сапарымен экология, геология және табиғи ресурстар министрі Серікқали Брекешев келді. Ол ең алдымен жақындаған апат орын алған екінші жылу электр орталығына барды. Мұнда ведомство басшысы нысанның бүгінгі жағдайымен танысып, тілшілермен тілдесті. Журналистерге берген сұхбатында атқамінер қуат ошағы қазір қоршаған ортаға зиянды қалдықтарды нормадан тыс бөліп жатырма деген сұраққа жауап берді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Бұрын Петропавлдың қай нүктесінен қарасаң да нөмірі екінші жылу электр орталығының түтін будақтаған үш мұржасы көрінетін. Өкінішке қарай бүгінде алыстан екеуін ғана көз шалады. Жағастатарлық жағдайдан кейін өткен ғасырдың орта тұсында қолданысқа берілген мұржа жарамсыз болып тұр. Осы орайда одан ауаға улы газдар тарап жатқан жоқ па деген ой туындайды. Бұл сауалды өңірімізге жұмыс сапарымен келіп, нысанға ат басын бұрған экология, геология және табиғи ресурстар министрі Серікқали Брекешевке қойдық. Сұраққа мемлекеттік тілде комитет төрағасы Зұлфухар Жолдасов жауап берді. Қауіпті жағдай жоқ, өйткені осы апат болған кезде сол уақытта біздің департамент лаборатория жетіп келді. Осы жерде зерттеу жұмыстарын жасады, санитарын жоны бір өлшемнен артық кеткендерін де байқан жоқ. Алаңдауға себеп болмағанымен, нөмірі екінші жылу электр орталығының ауаға зиянды қалдықтар шығаратын өңір аумағындағы ең ірі нысан екенін айта кету қажет. Бұл жерден қоршаған ортаға лас газдар мен көмір қалдықтары таралады. 70% үстінде выбростар дейміз. Ауаға лас газдар шығаратын компания осы. Негізі 40 мың деп тұрмыз бір жылда. Шамамен 21-ші жыл 25 мың тонна болды. Ол рұқсаттың ішінде, негізі ол рұқсат етілген шығарында негізі. Бірақ қазір қандай бағыт оны азайтуға? Екі үлкен проблема бар. Бірінші мәселе лас газдар. Министерлік проблеманы реттеу үшін 10 жылға созылатын үлкен жоба әзірлепті. Міне соны қолданып, компания көрсеткішті бірнеше есеге төмендете алмақ. Ал екінші түйткіл көмір қалдықтары. Бұны құрылыс саласында пайдаға жаратуға болады. Сондықтан ведомство өкілдері әкімдік пен жылу электр орталығы аталған бағытта бірлесе жұмыс атқарса дейді. Тілшілер Севказэнерго акционерлік қоғамының бас директоры Михаил Касачевпен де тілдесті. Оған көп сұрақ қойылды. Негізгі сауал жақын апаттың салдарынан ажал құшқан нәзік жандыға қатысты болды. Наши сотрудники отрабатывают все вопросы. Бүгінде біздің мамандар бақилық болған жанның жанұясымен тығыз байланыста. Қара жамылған отбасыға тұрғын үй жағдайын жақсарту бойынша көмек көрсетеміз. Тағы өтемақы төлейміз. Әзірге оның нақты сомасы белгісіз. Бірер күнде жария етеміз. Ал мұржаға келетін болсақ, қазір оны іске қосу және апаттың себебін анықтау бойынша жұмыс жүргізілуде. Бұл шаруамен арнайы комиссия айналысып жатыр. Алдағы уақытта шешім шығарылады. Яғни бір топ маман мұржаны жөндеуге келе ме немесе келмей ме екенін нақты айтады. Қалыпқа келтіруге жарамаса, жаңасын салуға тура келеді. Себебі түтін будақтаған екеуінің шамасы Петропавл қаласына жетпейді екен. Ал құрылыс жұмыстары басталса, ол бір шама уақытқа созылады деген болжам бар. Байболат Бектемірұлы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.